Ал Ақтөбеде былтыр көктемде басталған орамал мәселесі биылғы оқу жылында тағы да ушықты. Соған орай 31-ші арна тілшісі Ақтөбеге келген бас мүфтидің өзіне осы жағдайға қатысты сұрақты төтесінен қойған еді. Серікбай Қажы мектептің заңға, ал дін жолындағы ата-аналардың ислам шариғатына бағынғандары дұрыс дейді. Ал Ақтөбе облысында қазірдің өзінде 50-ге жуық оқушы әлі сабаққа қатыспай жүр. Екі жаққа бөлініп 40 пышақ болған мұғалімдер мен ата-аналар жеті айдан бері орамал дауы мен әлі шайқасып келеді. Есіктің алдын күзеткен мектеп басшылығы мектеп формасын сақтамаған оқушыларды биыл да кері қайтаруда. Алайда ата-аналар білім ордасының бұл тәртібіне түсінбей қойдық дейді. Сөздерінше былтыр 290 бойы мектепке кіргізілмеген оқушыларды аяғында мұғалімдердің өздері шақыртып оқытқан. Мектеп ішкі ереже дейді да. Мектептің ішкі ережесінде ешқандай орамалға қатысты, кимешекке қатысты ешқандай не жоқ. Қарама-қайшылық ештеңе жоқ. Заң болса кіргізбей, ақырына шейін тұрар еді ғой деймін да енді өздерінің сөздерінде. Мектепке кіргізбеді былтыр 3-90-да, но бітіртіп шығарды балдарды. Ал бүгін облысымыздың діни ахуалымен танысуға арнайы келдім деген еліміздің бас мүфтиі Серікбай Қажы Ораз өңірде ушыққан орамал мәселесіне қатысты нақты ештеңе айта алмады. Екпе проблемасына байланысты мүфтияттан арнайы пәтуа шығардық деген ол, мектепке бастарын бүркеп келетін оқушыларға да білім министрлігінің бұйрығын орындата алмай отырған мектептерге де қарсы ләмдемеді. Ата-аналардың өзінің алдындағы жауапкершілік бар. Білім беру орындағы мекемелердің өзінің басшыларының алдында жауапкершілік бар. Демек, ортақ мақсат бұл мәселе өзі түсіністікпен қарап, талап тілектерді орындау және білім алудан шектеліп қалмау, сонымен бірге жағы діни талаптардың аясындағы жағы белгіленген дүниелерде де осы нәрселерге құрметпен қарауға мен шақырам барлығын. Ал білім бөліміндегілер болса, өткен жылы мектепке орамалмен келген 340 оқушының көбін мектеп формасын киюге көндірдік деп отыр. Қазір облыс бойынша райынан қайтпаған 43 бала болса, соның 25-і қала мектептеріндегі оқушылар. Ал олар олардың ата-аналары білім және ғылым министрлігінің шығарған 26-шы бұйрығына өзгеріс енгізуді талап етіп отыр дейді. Номер 26-шы бұйрықта нақты бони тағу, орамал, кимешек деген нақты жазылмаған осыны ашып жазуды талап етіп отыр ата-аналар. Осылайша мектептің тәртібінен гөрі шариғатқа көбірек бағынатын ата-аналар мен әзірге тек білім бөлімдегілер мен мұғалімдер ғана жұмыс жасап келеді. Бұл мәселеге келгенде имамдар бастарын алып қашса дегендерінен қайтпай отырған ата-аналар жолықтардың ақыл кеңесіне де құлақ аспайды дейді мамандар. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.